Құрметті аудан тұрғындары және қонақтар, сіздерді Керуен сауда орталығына шақырамыз. Жаныңызға керектісі табылатын Керуен сауда орталығы Атырау облысы, Қызылқоға ауданы, Миялы ауылында орналасқан. Екі қабатты ғимаратта сауда орындары, оның ішінде үйге қажетті шаруашылық тауарлар, кеңсе тауарлары, құрылыс заттары және авто бөлшектер, ветеринарлық дәрі-дәрмектер, киім-кешек, аяқ киім, түс қағаздар, жалюздер, түрлі жиһаздар мен кілемдер сатылады. Кез келген тауарлар банктер арқылы несиеге беріледі. Сонымен қатар баннер, мекеме атаулары, тағы басқа жарнамалық қызметтер орындауға арналған жарнама агенттігі және сапалы жұмыс жасайтын тігін цехы тапсырыстар қабылдайды. Ғимаратта бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының Миялы ауылындағы қызмет көрсету орталығы, Қазпошта банкоматы, 24 касса терминалдары орналасқан. Ғимараттың екінші бөлігінде Керуен сауда орталығының асханасы қызмет көрсетеді. Жазғы уақытта таңертеңгі 9:00-ден түнгі 12:00-ге дейін, қалған мезгілде таңертеңгі 9:00-ден кешкі 8:00-ге дейін демалыссыз жұмыс жасайды. Әртүрлі шағын отырыстар, туған күндерге тапсырыстар қабылдаймыз. Сондай-ақ Керуен сауда орталығының қасынан Миялы Атырау бағытына, ауылдық округтерге такси көліктері жүретіндігін қаперлеріңізге береміз. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз.